Облыс әкімдігінде жұмысшының табан ақы маңдай терінің дұрыс бағалануын айтып, еңбек инспекциясының басшысы Бастар Есқараев есеп берді. 2014 жылды қорытындылаған басшы облыста мекемелер мен кәсіпорындарға 734 тексеру жүргізілген алға тартты. Айтуынша 411 жұмыс берушіге айыппұл салынған. Инспекцияның араласуымен 233,2 миллион теңге көлемінде жалақы қарызы өндірілген. Бұл күні сондай-ақ облыстық мәдениет басқармасының басшысы Күлі Айдарбекова да саладағы жетістіктерді саралады. Саттар Есімбектің толықтыруында. Еңбек инспекциясының басшысы құрғақ сандарды сөйлеткеннен орындалған істерге мән берді. Жұмыс берушінің құқығын аяқ асты еткендердің тарапынан 1916 жағдайдағы ескерту белгіленген мерзімде түзетілген. Анықталған кемшіліктер бойынша 723 нұсқама беріліп, 411 жұмыс берушіге 16 миллион теңгеге жуық айыппұл салынған. Салынған айыппұлдың өндірілуі де қомақты. Жалақы мәселесі бойынша өткен жылы біршама жұмыс айтуға мен толық құқым бар. Себебі сараптап жасайтын болсақ, мәселе 2013 жылы біз 320 миллион жалақы қарыз алсақ, былтыр жаңа жылға біз 68 миллионға шыққан екенбіз. 70% өзі өндірілген екен. Өткен жылы мәселен 236 миллион анықталып отыр. Соның бар жол қағаны 2.9 қалды. Яғни 98% жойылды. Еңбек заңдылықтарының орындалу барысын талқы таразысынан өткізген облыс басшысы өңірде әрекет ететін мекемелерде жалақы қарызын болдырмау керектігіне назар аударды. Еңбек дабы шиеленісу мүмкін мекемелерді анықтауды тапсырды. Мәселенің анық қанығына жетіп, осы ұжымдарда заң нормаларын түсіндіру шараларын қолға алуды міндеттеді. Ал облыстық мәдениет басқармасы басшысының есебі мәдениеттегі мәнді істерді еңсеруге жастардың құлшынысы жоғары екенінен бастады. 248 жас маман жұмысқа тұрып, 46 маман біліктілігін арттырған. Мүмкіндігі шектеулі 30 азаматтың мәдениет мекемелерінде жұмыс істеуіне жағдай жасалған. Біз соңғы 4 жылда 1100 жас мамандар мәдениет саласына қабылданды. Асқар Есебек, өзіңіздің тапсырмаңыз бойынша театрлар барлық аудандарда болды. Жаңа 9 облыстар мен қалаларда гастрольдік сапарларда 101 гастрольдік сапар ұйымдастырылды. Күлия Айдарбекованың айтуынша, өткен жылы өңірімізде 4 республикалық, 1 аймақтық, 21 облыстық деңгейдегі шаралар өткізілген. Облыстағы мәдениет мекемелерінің де сан артқан. Түркістан сарайы, облыстық драм театры, облыстық тарихи өлкетану мұражайы, салт-дәстүр және әдет-ғұрып орталығы, Шымкент сарайына ажар қосатын орындар. Өңір басшысы бұл орайда осы мекемелерде мазмұнды шаралар өткізіп, қалың қауымды игі іске тарту қажеттігін айтып, ой қортты. Саттар Есімбеков, Бағдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.